Я кымбатты көрермен, каналына шакынырак жайгасыңыздар. Бүгүн бизге конакта асаба кәсипкер Аскар Амирбек. Кош келдиңиз. Кош көрдүк. Көргөнүңүзгө кубанычтабыз. Жалпы осы салада, той саласында жүргөнүңүзгө канча убакыт болду? Той саласында жүргөнүмүзгө быйыл 14 жылга жакындап жатыр. Энди бүгүн такырып әніңде есіс бар, есер бар деп Абай ағамыз енді тегін ән тегін айтпаған. Енді осы уақыттың ішінде жалпы әртүрлі әндер, әртүрлі әндердің бағыттары келіп кетіп жатыр да, мысалы шын мәнісінде. Енді жаңағы хабарласқан көрермендеріміз, ағаларымызға жақсы айтып отыр. Негізі бұрындары негізі көркемдік кеңес деген болатын еді. Көркемдік кеңес деген. Қазіргі кезде ондай бір көркемдік кеңес жоқ. Кезген бір ән шығады да, ол әлеуметтік желіге салынады, ол радиоға шықпай-ақ қойсын, YouTube-ға салынады, болмаса бір әлеуметтік желілерге түседі да, ол хит болып кете береді мысалы. Ал енді оны бір қарап, әнді жалпы халықтың тыңдауына шығарайғау, ән болады ау болмайды ау деп жатқан ешкім жоқ та оны. Кез келген ән өз еркімен, мысалы мен қазір кәсіпкер мысалға, ақшам бар дейді мысалға. Кез келген ән бір композиторға барамын да, сосын әнін аламын, аранжировщикке беремін. Дауысым бір сөйлеп берсем болды. Түзеп қой. Туралап береді, жақсылап. Ол хит болып кетуі мүмкін да. Жалпы бір күнде әнші болып кетесің. Бұл жерде жалпы әнде қазіргі таңда мағына мән қалмады, сонымен дауыс бар ма, жоқ па, ол белгісіз дейсіз ғой. Енді ондай әншілерге қарсы болып тұрса. Бірақ енді тақырып турасына бірден бастадыңыз ғой. Енді біз сізді шақырған, біз сізді жалпы асаба ретінде, кәсіпкер ретінде білеміз. Енді сізге қояр сауалдарымыз көп. Қазақ жерінің қай өңірі тойшыл, сол турасында айтып, одан кейін тақырыпқа байланысты тағы да өзіңіздің ойыңызды жалғастыра берсеңіз. Жақсы, енді ең бірінші бірден айтатын ол оңтүстік Қазақстан. Түркістан облысы емес, Шымкент қой қазір. Иә, енді біздің білуімізше ол жақта 500 адамға дейін той жасайды екен, иә? Негізі жасаған, 800 адам, 1000 адамға дейін жасаған, бірақ қазір ол саны азайып қалды деп айтсақ болады, карантиннен кейін. Өйткені адамдар, көп адамдар түсінді, ол адамы барын шақыра берудің плюсы да бар, минусы да бар деп айтсақ болады, сондықтан да ол. Ал енді жалпы мына көкпар тойларда 10,000 адам, 20,000 адам көп жиналады. Ал сондай адамы көп, халқы көп тойды басқару қаншалықты қиын асаба үшін? Оның бәрін тыңдата алу, әрқайсына бір көңіл күй сыйлау, сонымен қатар әзіріңді де қалжыңды да орындайту, ол үлкен жауапкершілігі мол іс. Енді ол асабаның өзінің жеке шеберлігіне байланысты, және де ол сол той иесінің тапсырысына байланысты негізі. Сондықтан ол асабада мысалға мен мына тойды былай басқарамын, былай басқарамын деген негізі ондай бір нақты шарт жоқ қой. Сондықтан да меніңше асаба мықты болса, ол 100 адамды да, 200 адамды да, 500 адамды да негізі басқара береді. Асабаның шеберлігіне, тәжірибесіне байланысты. Тілдің байлығына байланысты дейсіз ғой. Қалай әсем сөзді, көркем сөзді жеткізуге байланысты. Енді қазіргі таңда тойдың үстінде жеңіл желпі айтылатын әндер хит, енді ол халықтың талғамына байланысты деп ойлайсыз ба, қалай ойлайсыз? Қазір мысалға енді ағаларымыз көбісі ренжімесін, чип-чип-чип небір әндер бар ғой, сол әндер тойда жиі қойылады, жиі сұранысқа ие жалпы. Жақсы, енді мына бір сөз қазір есіме түсіп тұр, осыдан 100 жыл бұрын Ахмет Байтұрсынұлы айтқан екен, қазіргі жастар бұзылып бара жатыр деп. Сол кездің өзінде Ахмет Байтұрсынұлы осы жастардың жағдайын ойлап кішкене абыржыған екен да. Ал енді одан бері мысалға қаншама жыл, мысалы 100 жыл өтті да одан бері. Қазір мысалы не болып жатыр? Енді мысалға Мағжан Жұмабай атамыз айтады ғой, мен жастарға сенемін деп. Енді жалпы осы тұрғыда айтатын болсақ, кейінгі толқын ғой мысалға. Әннің де өзі айтылатын орындары бар. Әннің жалпылама айтқан кезде бір әндер мысалға тек қана шығармашылық үшін жазылады. Кейбір әндер мысалға концертте айтылатын әндер болып жазылады. Бір әндер бар көш әндері, бір әндер мысалы отырыстың әндері, отырыстың деңгейіндегі, бір әндер мысалы тойдың деңгейіндегі әндер. Сондықтан нақты бүйтіп бөліп алған жөн да, сондықтан оған бүйтіп ренжудің қажеті жоқ деп ойлаймын, бірақ әр нәрсе өзінің орнымен, шегімен жасау керек. Жаңа айтып отырмын ғой көркемдік кеңес деп, ол көркемдік кеңестен негізі өту керек та, қандай ән болмасын. Өйткені ол ән өнері деген ол идеология ғой, былайша айтқанда ұлтты біз тәрбиелеп отырмыз сол арқылы. Мысалға ол ән жалпы көпшіліктің тыңдауына шыққаннан кейін
olan уже кетип жатыр да, кулагында мисалга. Сондан да ар бир әннин сөзү, әуени меңше тексерилип барып, халыктын колдонусуна чыгарып көрсөт. Энди мынау мағынасыз әндер, жеңил жерпи сөздер, сондай әндер көп қой қазір. Сондай әндерге тусау салу керек, сондай әндер тоқтату керек деп. Бұл шығармашылыққа тусау салу деген ой келмей ме? Сіздің ойыңыз қандай? Бұндай жалпы ой пікірлерге, бұндай заң қабылданса дегендер бар. Енді мен бұл нәрсе негізінде қолдаймын. Үйткені шығармашылық деп еркіне жібере берсек, не болады мысалы? Кеше ғана әлеуметтік желілерде, интернетте шулап жатқан мысалы, Шиза дейміз, басқа дейміз мысалы. Сол әншілерді үйтіп қарап отырсаңыз, кеше мысалға 91 шыққан кезде, бәрі халық шулап еді, не масқара деп мысалы. Ал оның қасында қазір 91 мысалы Мұзарт сияқты болып қалды. Сондықтан да шығармашылыққа ол тұсау бір еркіндікті шектеу деп ойламаймын. Шығармашылық жарайды, шығармашылық жөнімен, дегенмен де міндетті түрде мен ойлаймын, әншілерге негізі лицензия беру керек деп ойлаймын. Сол арқылы ол концертін бере ала ма, елдің алдына мысалы тойға шыға ма, лицензиясы бар әншілер ғана солай шықса деген мен өзім жалпы ойым сондай. Енді жаңа тойдың тақырыбына тоқталдық қой. Соңғы уақытта қай әндерді тойға келген қауым көп сұрайды, жиі сұрайды? Бір топ 3-ті айтыңызшы. Енді нақты былай мынау деп айта салу қиын шын мәнісінде. Өйткені мынау дәл осы ән дәуірі деп айтайықшы кішігірім енді. Yeah. Ән дәуірі мына карантинге дейін, карантиннен кейін деп айтсақ болатын шығар. Өйткені карантинге дейін мысалы мынау диета кз тобының ләйлім деген әні Тараз шахран. Сол енді хит болып келе жатқан кезде карантин басталып кетті. Карантин кезінде жалпы үйде адамдар басқаша ойланып кетті ма, басқаша бір әндер, жаңа бір әншілердің бір толқыны келе бастаған сияқты да. Мысалға мына Мирас Жүгінісов жаңа сіздер қойып жатсыздар ғой мысалға. Сосын жаңа тағы бір айтып кетейін осы жерде. Қазір көп әншілер әнді хит болу үшін жазатын сияқты да. Мысалы Мирас Жүгінісов, мен оның шығармашылығына басқа жағымен талап айта алмаймын, талап тілек айта алмаймын. Бірақ Мирас Жүгінісовтің әндері таза мына love story дейміз ғой. Екі жастың махаббат хикаясы тойдағы. Бұл мысалы видеографтар соны күтіп отырады. Шыққан әні сол love story-дің әні болып шығады да мысалға. Ал енді бір әншілер бар, енді әншілермен жиі сөйлесіп отырамыз ғой. Олар бір TikTok үшін шығарғысы келеді да. TikTok-та тек бір жақсы бір ән шығарып, соған бір TikTok-қа би қойып, бишілермен бірге соны хит қылғысы келеді мысалға. Танымал болады ма? Сондықтан енді карантиннен кейін енді әртүрлі әндер шығып жатыр. Оны енді жаңағы есі бар, есері бар деген сияқты. Нақты мынау мынау деп айту қиын. Бір жағынан енді талғамда талас жоқ дейді ғой. Ол мысалы той иелерінің қандай әншіні ұнатады, кімді көргісі келеді мысалы өзінің тойында. Ол той иесінің сана деңгейіне де байланысты деп айту керек шығар. Жақсы, түсінікті. Жалпы әншілерді санамағанда үш топ үшті айтыңызшы қойылатын әндерден қатарынан осы соңғы бір жылда. Енді жаңа ағамыз айтып отқан жылтыр көйлек қойылып жүр, мойындау керек. Одан кейін Мирас Жүгінісовтің әндері. Одан кейін жалпы тойда негізі той әндері бар ғой, билік әндері. Жалпы мынау мынау деп айтпай ақ қояйын. Негізінен барлық әншілер қойылып жүр. Хит әндер. Жақсы, ал өзіңіз жастардың әнін тыңдайсыз ба? Қазіргі мына енді талғамы жоғары, шынымен талантты жастар бар енді. Оны жасырудың ешқандай қажеті жоқ. Қай әншіні сүйіп тыңдайсыз? Енді мен мынау әнші, мынау әнші деп нақты айта алмаймын. Негізі мен есті әндерді жақсы тыңдаймын. Енді мынау жалпы мына шығармашылық талғам деп айтамыз ғой. Yeah. Сол тұрғысынан келгенде негізі жақсы бір жастар өсіп келе жатыр да. Енді оны жаңағы дұрыс бағыт-бағдар беріп, дұрыс жол көрсетіп, ары қарай бағыт-бағдар беретін болса, негізі ары қарай болашақта жақсы бір биік белестердің көрінеді деп ойлаймын. Мирас Жүгінісов жақсы әндер жазып келе жатыр. Димаш бар, көп қой енді әншілер. Мысалы жас Нұрмұхаммед Жақып деген әнші бар қазір, әдемі шығып келе жатыр. Сол сияқты негізі әншілер көп халықтың арасында. Бірақ енді айналып келгенде жаңағыдай әншілер елдің арасына шығып алып, аузынан жаңа ақ ит кіріп, көк ит шығып, жалпы ән өнерінің сахнаның киелігін төмен түсіріп жатқан жағдай бар да. Сондықтан сондай жағдайларды ойлаған кезде бір көңіл түсіп қалады шын мәнісінде. Рахмет бізге келіп бүгінгі пікірталаста өзіңіздің ойыңызды, өзіңіздің бір сүбелі сұхбатыңызды беріп жатқаныңызға. Сізге ағаң, енді бір
асаба ретінде емес, шын мәнінде бүгінгі тақырыпқа қатысты өзінің ойын тиянақты, сонымен қатар нақты жеткізген бір тұлға ретінде айтуға болатын шығар, иә. Көп-көп рахмет келгеніңізге, шығармашылық табыс тілейміз. Аман болыңыз, ең бастысы абырой биігінен көріне беріңіз. Барлық жақсылықты тілейміз. Рахмет, сіздерге де шығармашылық табыс тілейміз. Бүкіл қазағымыз аман болсын. Әрдайым қазақтың көк туы тек қана биіктерде, үлкен әлемдік ареналарда желбірей берсін. Ал енді құрметті көрермен, арнамыздан алыстамаңыздар. Сіздердің құрметтеріңізге кезекті бейнебаян.